Енді осы және өзге де жаңалықтарға толығырақ тоқталып өтсек. Нұр Отан партиясының Солтүстік Қазақстан облыстық филиалының төрағасы өңір жетекшісі Құмар Ақсақалов азаматтарды қабылдады. Шарада өз бұйымтайларын 6 тұрғын жеткізе алды. Олар нысан маңын асфальттандыруды, жаңадан заманауи онкологиялық орталық тұрғызуға рұқсаттама мен жер учаскесін сұрады. Тағы бірі спорттық туристік база салуға орын бөлінсе дейді. Келесі бейнематериалымызда толығырақ. Алғаш болып облыс әкімінің қабылдауына Архстрой жауапкершілігі шектеулі серіктестігінің директоры Константин Стихин келді. Азамат Журавушка саяжай бірлестігіне тиесілі бос жатқан 84,3 гектар жерді пайдалануға сұрайды. Жерлесіміз өңір жетекшісіне табиғаты көз тартар алқапта спорттық туристік база салғысы келетіндігін жеткізді. Бұл жер өте керемет, жағалай жасыл желек, оған қоса Есіл өзені де ағып жатыр. Нағыз пайдаға жарататын аумақ. Осы жерден жағажай жасаймыз, мына бөлігінде спорттық туристік база болмақ. Келушілер қыста шаңғы тебе алады. Алайда жерлесіміздің бұйымтайы қолдау таппады. Қала әкімі Марат Тасмағамбетовтың сөзінше, пайдалануға сұрап отырған жер қаладан 30 шақырым жерде орналасқан екен. Сол себепті болашақта Петропавлдан қашықтағы спорттық туристік базаға демалушылардың бармай қалуы әбден мүмкін. Жиын барысында Константин Стихин облыс басшысына тағы бір жобасын таныстырды. Бұл ұсынысы шаһарды абаттандыруға қатысты болды. Азамат Пестрая көлі маңындағы жағажайды ауыстырып, солтүстігі Жұлдызды стелласы маңын қайта қалыпқа келтіргісі келеді. Өткен жылы Пестрая көлі маңын қайта қалыпқа келтіру жөнін ойластырғанбыз. Іске ақша бөлінді. Жоспар бойынша демалыс аймағы Лана дәмханасына дейін ұзартылады. Сіз таныстырып отырған жер Тепличное селосына қарай орналасқан. Ол аумақты келер жылы қалыпқа келтірмекшіміз. Сонда сіздің жобаңызды назарға алатын боламыз. Өңір жетекшісінің жеке қабылдауына келгендердің арасында облыстық ардагерлері кеңесі жанындағы Досуг шахмат клубының төрағасы Серік Ибраев те бар. Жерлесіміз өзі қызмет ететін нысан маңын асфальттауды сұрайды. Бұл аумақ шамамен 200 шаршы метр жер. Зейнеткердің бұйымтайын тыңдаған Құмар Ақсақалов бұл өтініштің орындалатындығын айтты. Все дворы, по крайней мере, біз биыл қаладағы барлық көпқабатты үйлердің аулаларын абаттандыруды ойлап отырмыз. Бұл іске тұрғындарда білек сыбана кірісу керек. Адамдар үйлерінің өздері қызмет ететін нысандардың маңын жинастырса, нұр үстіне нұр болар еді. Сіздің өтінішіңіз орындалады. Реті келіп жатса, биыл ғимарат маңын асфальттап береміз. Ал Анатолий Митрофанов бүгінгі жиынға сонау Мәскеуден келіпті. Азамат теріске жерінде туып өскен. Ол өңір жетекшісіне инвесторлардың ұсынысын жеткізуде. Көрші елдің қалталы азаматтары Қазан қаласында орналасқан жоғары технологиялы медициналық институт есебінен Петропавлда көп салалы онкологиялық орталық салмақша. Жоба құны 350 миллион евро. Бұл заманауи нысанда онкологиялық, ортопедиялық, хирургиялық және балалар ауруханалары болады. Тағы орталықта басқа да аурулар емделмек. Ол жерде қызмет ететін дәрігерлерді шетелдік мамандар оқытады. Бұл жандар кейін облыстық денсаулық сақтау саласына сүбелі үлестерін қоспақ. Инвесторлар қаржы құюға дайын. Оларға тек жергілікті биліктің келісімімен жер керек. Құмар Ақсақаловтың айтуынша, болашақта біздің өңірде көп салалы орталық салынады. Нысан республикалық бюджет есебінен тұрғызылмақ. Бұл ретте өңір жетекшісі Анатолий Митрофановтың да ұсынысын назарға алуға уәде берді. Соңғы болып облыс әкімінің жеке қабылдауына ауыр атлетикадан облыс құрамасының бас жаттықтырушысы Эрик Алибаев кірді. Талай дарынды спортшыларды баптаған жерлесіміз аймақ басшысынан үй сұрайды. Ол 7 жылдан бері пәтер жалдап тұруда. Азаматтың базынасын тыңдаған Құмар Ақсақалов мәселені қарастыратындығын жеткізді. Байболат Бектемірұлы, Михаил Казначеев, муниципалдық телеарна.